Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі видео өткен тақырыптардың қорытындысы ретінде нәтиже сабақ болмақ. Бұл 83-84 сабақтар қазақ тілі 2 сынып. Бірінші жаттығуға назар аударайық. Жаңылтпашты оқып, жатқа жаз дейді. Сендер білесіңдер, балалар, осы уақытқа дейін бірнеше рет сендер жатқа жазуды жаңағы білесіңдер. Яғни бір тақпақты, өлеңді, немесе мақал-мәтелді оқып алып, соны жаттап алып, соны жатқа жазу керек. Жатқа жазу дегеніміз ол тек қана мағынасын жазу ғана емес, оның ішіндегі жаңағы қай сөз бас әріптен жазылады, тыныс белгілері бар. Мысалы, қай жерде өтірік қойылады, қай жерде қай сөздің астына жазылады, келесі жолдан жазылады. Осы барлық ережесін сақтап жазуымыз керек. Мына жерде жаңылтпаш бар екен. Жаңылтпаш деген не екенін білесіңдер, ол жаңағы тілді жаттықтыру, тез айту, балалар арасында өте көп таралған дүние, яғни жаңылтпаш деген. Алма бар, алма барда алмұрт алар ма? Алмұрт алма, алма ал. Алма бар, алма барда алмұрт алар ма? Алмұрт алма, алма ал дейді. Яғни бұл осы жаңылтпашты қазір жаттап алыңдар да, естеріңе сақтап, сосын жазып көріңдер өздерің. Дәл осылай қатесіз жазып көріңдер, сосын өздеріңді тексеріңдер. Енді ары қарай осы бірінші жаттығудың тапсырмасы бар екен. Қарамен жазылған сөздердің мағынасын түсіндір. Алма сөзінің амоним екенін дәлелде. Яғни балалар, бұл нәтиже сабақ болғандықтан біз енді осы тарауда өткен тақырыптарды қайталауымыз керек. Яғни амоним сөздер дегенді еске түсіреміз. Міне мына жақта оң жаққа қарасаңдар, жаңылтпашты оқып жатқа жаз деген жаңағы бірінші жаттығу тұр. Осы жерде алма сөздерінің астын сызып белгілеп қойдым, қай сөздер екеніне. Міне алма, алмұрт алма, алма ал дейді. Яғни қараңдар, алма деген сөздің екі түрлі мағынасы бар. Біріншісі ол алма, кәдімгі жейтін алма, зат есім. Не деген сұрақ қоямыз оған, Бұл не? Бұл алма деп сұрақ қоямыз, Ал екінші түрі алма деген ол жаңағы ұстама, алма деген етістік. Не істеме жаңағы алма етістік түрі, Яғни ол қараңдар, мысалы, көшеден бөтен адам ұсынған кәмпитті алма дейді. Бұл жерде етістік алма, көшеден бөтен адам. Рұқсатсыз бөтен ойыншықты алма. Көрдіңдер ма, балалар? Алма деген ол тағы жаңағы етістік мағынасы. Үлкендердің рұқсатынсыз, бақылауынсыз еш дәріні алма. Көрдіңдер ма, балалар? Алма деген сөз жаңағы екінші мағынасы етістік екен. Бірінші мағынасы жаңағы алма болса, жейтін алма, зат есім болса, екінші мағынасы етістік екен. Келесі екінші жаттығуға қараңыздар. Бұл төркөздерге тұсындағы сөздердің антонимін тауып жаз. Бос төркөздерге тұсындағы сөздердің антонимін тауып жаз. Яғни қараңдар, біз жаңа амонимді қайталадық, Амоним дегеніміз жаңағы айтылуы бір, мағынасы әртүрлі сөздер. Ал енді антоним дегеніміз бұлар қарама-қарсы мағынадағы сөздер, Мысалы, жақсы жаман, ерте кеш, жаңа ескі деген сияқты жаңа бір-біріне қарама-қарсы сөздер. Яғни тар деген сөздің қарама-қарсы сөз қандай болады? Әрине, кең болады, Жаңа деген сөздің қарама-қарсы сөзі ескі болады, дұрыс. Жақсы деген сөздің қарама-қарсы сөзі жаман, дұрыс. Жуан деген сөздің қарама-қарсы сөзі жіңішке, дұрыс. Жарық деген сөздің қарама-қарсы сөзі қараңғы. Өте оңай, Антоним деген қарама-қарсы сөздер екен бір-біріне. Жақсы, келесі. Үшінші жаттығу дейді, өлеңді түсініп оқы дейді. Орманшы қызы қасымда қатар келеді. Қайыңның сөлін басқаша қалай дереді? Қайыңның сөлі басқаша айтсақ шырын ғой. Шырын да сөл де екеуі теңдес ұғым ғой. Мұзафар Әлімбай. Өлеңнен сөл сөзіне мағынасы жуық сөздерді теріп жаз. Бұл сөздердің синоним екенін дәлелде. Енді қараңдар, жаңа біз амонимді қайталадық, антонимді қайталадық, енді синонимді қайталаймыз. Синоним сөздер дегеніміз, балалар, әртүрлі айтылады, бірақ мағынасы бір. Мысалы, әдемі, сұлу, ажарлы, көрікті, келбетті десек, бұның барлығы бір әдемілік туралы айтылған, Мысалы, жаңағындай жаман, нашар десек, бұның барлығы кішкене жаман нәрсе туралы айтылған, Мысалы, оның мағынасы бір.
нашар деген сөздің де жаман деген сөздің де мысалы мағынасы бір екен. Сол сияқты мына жерде сөл деген сөздің мағынасына жаңағы өз айтып тұр өлеңде. Қайыңның сөлі басқаша айтсақ шырын ғой дейді. Яғни сөл деген сөзге синоним сөз шырын деген сөз, шырын деген. Міне қараңдар, қайыңның сөлін алып жатыр балалар. Міне қайың ағашының кішкене несін жаңағы діңін тесіп, соған кішкентай ғана мынандай трубка дейді ғой, соны қойып қояды екен. Сосын сол жерден қайыңның сөлі бөлінеді екен. Ол өте пайдалы сөл екен. Немесе қайыңның шырыны деп айтады екен, міне оны қайың шырыны немесе қайың сөлі деп айтады екен. Бірақ ол сөл деп айтсақ та, біз шырын деп айтсақ та, оның мағынасы еш өзгермейді екен. Бұл синоним сөздер екен. Мағынасы, екеуінің де мағынасы жаңағы қайыңның шырыны немесе сөлі деген мағынаны білдіреді екен. Қайыңнан бөлінетін сұйықтық екеуінің де мағынасының бір. Бұл синоним сөздер екен. Жақсы, келесі 4-ші жаттауға қараңдар. Кестені дұрыс толтыр дейді. Яғни бірінші бізде түбір сөз, одан кейін оған жұрнақ жалғанған, одан кейін жалғау жалғанған, соңында қандай сөз шыққан соны жазуымыз керек. Мысал қараңдар, құрылыс, ш деген жұрнақ жалғадық, лар деген жалғау жалғадық. Құрылысшылар деген сөз шықты. Кітап, кітапқа жалғау жалғанбаған, себебі соңында кітаптар деген сөз бірден жазылып тұр. Тар деген жұрнақ жалғанбаған, тар деген жалғау жалғанған, кітаптар деп бірден жаздық. Келесі көл дейді. Көл деген сөзге шік деген біз жұрнақ жалғадық, және тер деген жалғау жалғанып тұр екен. Яғни көлшік тер деген сөз шықты. Келесі дос деген сөз. Дос деген түбір, оған тық деген біз жаңағы жұрнақ жалғадық, оған қа деген жалғау жалғандық. Достық қа деген сөз шықты. Келесі жаз деген сөзге дық деген біз жұрнақ жалғадық, жаздық деген сөз шықты. Міне бұл 4-ші жаттығу осылай орындалады екен. Келесі 5-ші жаттығу дейді, тақырыбы бойынша мәтін мазмұнын болжа дейді. Бірінші тақырыбын оқып көрейік. Уәде қасиетті серт дейді. Уәде деген не екенін білесіңдер ме балалар? Уәде деген біреуге жаңағы серт беру, уәде беру. Мысалы, мен мысалы ертең осындай уақытта келемін сабаққа, кешікпей келемін, мен сізге уәде етемін дейді. Кейде балалар кешігіп келіп сабаққа. Яғни ол бала жаңағы мұғалімнен жаңағы уәде айтып тұр, мұғалімге уәде беріп тұр. Яғни ол уәдесін орындамаған адамға сенуге болмайды деген сөз. Егер ол бүгін кешікпей келем деп алып, ертең қайтадан кешігіп келсе, онда ол балаға сенуге болмайды. Ол бала өтірікші болды деген сөз. Уәдесінде тұрмады деген сөз. Міне уәде деген бұл мәтін, яғни уәде туралы екен. Қане оқып көрейік. Келесі күні тағы да теңізге бардым. Ондағы балықшылармен жақынырақ таныстым. Озат звено жетекшісі Жақсыбайдың ісіне разы болдым. Үйден дәм тат, деді Жақсыбай қарт. Осы арада тұйыққа тіреліп қалдым. Жақанның үйіне баруым керек еді. Айып етпеңіз, осындағы бір інім шақырған соң соған уәде беріп қойып едім. Жақсыбай қарт ренжіген жоқ. Дұрыс қарағым, уәде қасиетті серт. Сөзін жұтқан адамда не қадірі болады? Жолың болсын, деді. Қайрат Жұмағалиев деген автор жазған екен. Енді қараңдар, көрдіңдер ме, жаңағы автор, мына әңгімені айтып отырған автор, жаңағы Жақсыбай қарт деген жаңағы звено жетекшісі бұл кісіні үйіне қондырмақшы болады, яғни үйіне қонақ еткісі келеді. Бірақ ол кісі өзінің Жақан деген інісінің, жаңағы туысқан інісінің үйіне барам деп уәде беріп қойған екен. Яғни ол кісі енді уәдесінде тұрмасқа болмайды. Себебі жаңағы Жақан деген кісі оны күтіп отыр, қонақ қылып күтем деп жаңағы ас дайындап күтіп отыр екен. Яғни ол үйге бармаса болмайды. Себебі жаңағы уәдесінде тұру керек. Адам уәдесінде тұрып келсе, ол жаңағы адамның өте жаңағы тәрбиелілігі, әдептілігі білінеді екен. Жақсы. Енді осыған байланысты мәтін мазмұны бойынша сұрақтар қой және жауап бер. Автор қайда барды дейді. Автор қайда барды балалар? Есімізге түсірейік, автор қайда барды? Міне, автор теңізге барды. Міне, келесі күні тағы да теңізге бардым дейді. Теңізге барды. Жақсы, ол кімнің ісіне разы болды? Қане есімізге түсірейік. Кімнің ісіне разы болды? Ол озат звено жетекшісі Жақсыбайдың ісіне разы болды, Келесі, автор не себепті Жақсыбай қарттың үйінде қалмады? Себебі ол жаңағы туысқан інісі Жақанға үйіне келіп қонақ болам деп
жанагы уәде беріп қойған екен, серт беріп қойған екен. Автор кімге уәде берді дейді? Ол жанағы інісіне уәде берді. Жақсыбай қарт авторға уәдеге байланысты қандай сөз айтты дейді. Яғни қандай сөз айтты? Қане текст есімізге түсірейік. Міне қараңдар. Уәде қасиетті серт. Сөзін жұтқан адамда не қадір болады? Яғни көрдіңдер ме балалар, уәдесінде тұрмаған адамды адамдар сыйлай білмейді екен, сыйламайды екен. Ой қойшы, ол жаңағы айтқан, жасайым деп айтқан, бірақ жасамады. Келем деген бірақ келмеді, барам деген бірақ бармады деп адамдар ол адамға деген жаңағы қадірі болмайды екен. Ол адамға жаңағы сенімсіздік пайда болады екен. Сондықтан балалар, егер де біреуге уәде беріп жүрсеңдер, әрқашан уәделеріңде тұруға тырысыңдар. Сонда сендер өте сыйлы боласыңдар. Келесі жаттығу балалар, бұл 5-ші жаттығу. Қарамен жазылған сөздерді көшіріп жазып, түбірі мен қосымшасын ажырат дейді. Жаңағы уәде деген, уәде қасиетті серт деген тақырыптағы қарамен жазылған сөздерді көшіріп жазу керек екен. Сосын оның түбірі мен қосымшасын ажыратуымыз керек екен. Міне қане балалар, теңізге деген сөз, бірінші сөз. Түбірі теңіз, ге деген жалғау, теңізге. Келесі балықшылармен. Бұл өте күрделі сөз, қараңдар. Балық, түбірі оғаншы деген жұрнақ жалғанған, жұрнақтан кейін екі бірдей жалғау жалғанған, лармен деген, балықшылармен. Келесі жетекшісі. Бұл жерде екі бірдей жұрнақ жалғанған. Жетекшісі екі жұрнақ жалғанған екен. Келесі жақанның, түбірі жақанның деген жалғау жалғанған. Келесі қасиетті, қасиет деген сөз түбірі т деген жаңағы жалғауы жалғанған екен. Келесі түбір сөзден кейін қосымшаның қай түрі жалғанғанын айт. Түбір сөзден кейін көбінесе балалар, түбір сөзден кейін жұрнақта жалғау да жалғана береді. Бірақ бірінші сөзде жалғау, екінші сөзде жұрнақ, үшінші сөзде жұрнақ, төртінші сөзде, бесінші сөзде жалғау жалғанған екен. Жұрнақ пен жалғауды тиісті белгілермен белгілейді. Білесіңдер, түбірді жаңағы доғалмен белгілейміз, жалғауды төртбұрышпен белгілейміз, жұрнақты үшбұрышпен белгілейді екенбіз. Жақсы. Келесі 6-шы жаттығу дейді. Суреттер мен тірек сөздерді қолданып, тенім сау болсын десең, тақырыбына әңгіме құрастырып айт. Енді бұл балалар кішкене әңгіме құрастыру дегеніміз жаңағы суреттерді пайдалануымыз керек. Біз осы үлкен тарауды аяқтап жатырмыз. Осы тарауды аяқтау бойынша біз көбінесе денсаулыққа байланысты, денсаулыққа көңіл бөлуге байланысты көп жаңағы ақыл кеңестер тыңдадық, көп нәрсені білдік. Енді осыған байланысты сол білген түйгенімізді жинақтап, есімізге түсіріп отырып, жаңағы мәтін құрауымыз керек. Мәтін деген ол бізде жаңағы жазушылар мысалы мәтінді құрағанда бізге түсінікті, жаңағы жақсы сөздерді қолданып, солай әдемілеп жазады. Біз де солай тырысып әдемілеп жазуымыз керек. Мысалы, мен мынандай мәтін құрадым. Денім сау болсын десең, денсаулық адамның басты байлығы. Денсаулық дұрыс болу үшін ең алдымен нақты бір күн тәртібімен өмір сүруге үйрену керек. Күн тәртібімізде міндетті түрде спортпен шұғылданумен таза ауада серуендеуге уақыт бөлгеніміз дұрыс. Күнделікті ішетін тағамдарымыз құнарлы, дәрумендерге бай, жеміс көкөністерден болғаны абзал. Сонымен қатар жақсы көтеріңкі көңіл күй де деніміздің саулығына себепші болады. Ал ұялы телефон денсаулыққа өте зиян. Сондықтан да ұялы телефонды аз қолданған дұрыс. Міне қысқа әрі нұсқа өте жақсы жаңағы мәтін болды деп ойлаймын. Міне балалар, біз бүгінгі жаңағы видеомыздың соңына дейін келіп жеттік. Менімен бірге видеоны тамашалағандарыңа көптен көп рахмет. Осы тарауда біз денсаулық күтімі жайлы көп айттық. Денсаулықтарыңды әрқашан күтіп, баптап жүріңдер. Әркімнің өз денсаулығы өз қолында. Ешкім өзкімнің денсаулығына жауап бермейді. Сондықтан әркім өз денсаулығына өзі жауапты болу керек. Сендер үлкен балаларсыңдар, өз денсаулықтарыңды күтуге енді әбден болады. Бүгінгі видео сендерге ұнаса, менің каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңдар. Келесі видеоларда кездескенше сау болыңдар.